жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мен ауылдарды аралап жүріп, жергілікті халықтың әкімі жайлы пікірін білеміз. Әкімі халқына қаншалықты жақын екенін көрсетеміз. Бүгін осы мақсатта Ақмола облысына қарасты Қоянды ауылына келдік. Бұл әкім бағдарламасы мен Ақбөпе Тәңірберген. Осылай самсаған қоқысымен қарсы алды. Кіргеннен шыққанға дейін барлық жер қоқыс, сау, яғни таза орын таппайсыз. Осы мұсырға қарағандар дұрыс болшы еді дегенім қосы. Сіз тұрғынсыз ғой, көршілермен жиналып шығып, сенбілік жасап көрдіңіздер ма? Сенбілік енді мұнан бәрі енді жана осы жаман аурудан енді аман есен құтылсақ, енді бәріміз шығамыз. Бұл ауылда қоқыс жинап жатқан бір адамды ғана көзіміз шалды. Қайда істейсіз? Өз үйімді тазалатам. Тазалық керек. Бірінші тазалық. Тазаласын. Маңайда. Сіз сияқты тұрғындар көшеге шығып, өйстіп үйінің маңын тазалап қойса, оның өзі үлкен үлес қой. Әрине, әрине. Дұрыс айтасыз. Бұл Қоянды тұрғынның тапқан өнертабысы. Мынандай үйінің айналасында жиылып қалған суды осылай көшеге ағызады. Үйге су кіріп жатыр. Аға, көктемде бұл жақта жағдай қалай? Жақсы. Мынау ма жақсы? Ну енді қар биік көп болды ғой. Былай да шығарамыз, сосын акимат машина береді, акиматта келіп үш машина кеше сорып алды. Қиын халыққа қиын болып жатыр. Мына көктем уақытында вообще жолдың жүретін жол жоқ. Мына айналып бір жерге бару үшін 10-15-20 км жүру керек. Жол жаман, су жоқ. Енді мына жақ район вообще сусыз отыр. Шетін су жоқ. Бұл жерге тұрғындар су алу үшін келеді. Бірақ дүйсенбі күні, демалыс күні және күніне таңертең 9-да кешкі 7-де 2 мезгіл береді екен. Бүгін дүйсенбі келіп тұрмыз, сондықтан бұл жерде су бермейді. Көріп тұрсың ғой, бұтшып болады, ішкім әкім жоқ. Жаңа бардым әкімге. Әндерді үйім су басып жатыр да. Әкімге бардым, әкім жоқ. А, несі коронавирусты бесігін жауып алған. Ашпайды. Мына үйдің ар жағында біздің үйіміз бар тағы. Осы көл батып қалған. Судың жағасында рахаттанып әткеншек теуіп отырғанға не жетсін деп армандайтын шығарсыз бәлкім. Бірақ қояндылық тұрғындар олай армандамайды, өйткені үйдің үргесіне келіп тұрған мынау ерген қар суы ол кісілердің әбден мазасын қашыруда. Жазда бұл кетпейді, сасыйды анандай. Бүкіл анау қоянның қарын мұсырын өшіре әкеп тұрды білейін. Бұл Қоянды ауылдық округінің әкімдігі карантин деп әкімдікте жауап тастағанға ұқсайды. Мына жерде басқа мекемелердің жұмысы туралы жадынама жазылған, бірақ әкімдікке келген адам кімге хабарласуға болады деген сияқты ешқандай хабарлама қалдырылмаған екен. Сәлеметсіз бе? Сіз кім боласыз? Түсінбеңіз, мен ассистентпін. Ассистентсіз, иә? Әкім мырза қайда? Ол кісі осы ауыл ішінде. Қайдан табамыз? Қазір мен звондап хабарласты. Ассистенттің қоңырауынан кейін ауыл әкімі Айбек Есеев дереу жетті. Әкімдікке келсек жоқ, сіз қайда жүрсіз? Көріп отқандай өзіңіз су тасқыны болып жатыр да, қар еріп жатыр да. Сонымен жүріп судың жолдарын бөгеліп тұрған жерлерін ашып жұмыстар жасап жүрміз. Қарды тазалап алып тастаймыз деген, бірақ алып тастаған жоқ, үйіліп сол күйі қалып қойды дейді. Ең маңызды көшелердің суға бататын көшелердің қарлары шығарылды.
Ол айта кетейін 4-ші микрорайон, 2-ші микрорайоны мешіттің артындағы. Жүнісов көшесі. Орталық Жүнісов көшесі, кіреберісіне. Жүнісов көшесіне жаңа бізге интервью берген тұрғын Жүнісов көшесінде тұрады. Акимат вот Таукалкада вот жұмыс. Әкімдік қыста көшені қардан аршып өтті, бірақ тауқылып ақ ұлпаны жол бойына үйіп кетті. Оны тиіп алып кетеміз деген, бірақ өйтпеді. Енді ол біздің ауламызға су болып ағып келді. Міндетті түрде көмектесеміз, көмектесіп жатырмыз оған. Бізде енді өздеріңіз елестетіңіздер, ауылды көріп тұрсыз, бұл ауыл емес, шағын қалашық деп айтуға болады. 30 мыңдай тұрғыны бар. Алайда өкінішке орай сол 30 мыңның 11 мыңы ғана ресми түрде тіркелген. Қаржыландыруға, жаңағы жоспар құруға кері әсерін тигізеді. То есть бөлінетін қаражат та, басқасы да сол енді 11 мың адамның шамасына есептелінеді. Ауылдың тұрғындары аулама су жиналып қалды деген. Олардың барлығын сіз естейсіз, оларға көмек көрсетесіз міндетті түрде. Yeah, міндетті түрде. Біреуін де қалдырмайсыз. Енді қолдағы техниканың үлгіргенінше, қазіргі таңда бізде үш үлкен пожарный насосный станция дейді. Біреуі КАМАЗ-дың базасында, біреуі ЗИЛ, біреуі сосын тіркелмелі. Вариска насосы, одан бөлек 8 мотопомпа дейді, шағын помпалар. Олардың бәрі жұмыс істеп жатыр. Мектеп жеткілікті ме? Мектеп жеткіліксіз. Қазіргі таңда мына қазіргі мектепте 3000-нан аса бала оқиды. 3 ауысымда, ол жасырын емес. 900 орынға шақталған мектепте өкінішке қарай 3000-нан артық бала оқып жатыр. Жаңа мектеп салынып 2020 жылдың қыркүйегінде ашылады. Ол неше орынға шақталған? 1200 орынға. Ауылды аралап келеміз ғой сізбен. Қоқыс көп. Қоқыс мәселесі, мына адам шашпаса, ол жер таза тұрады. Қоянды ауылы бойынша 4000-дан аса үй бар, аула 4000-дан аса аула. Өкінішке орай, сол 4000 үйдің 1200 ғана договорға отырған, жаңағы мекемемен шартқа отырған қоқысты жинауы бойынша. Басқалары төлеуден бас тартады. Айбек Жұмашұлы, тағы бір мәселе бар, ауылдың ішкі жолдары. 2005 жылдан бері, шамамен осы Қоянды осылай өскеннен бері Қоянды ауылы 20 есе өсіп кеткен. Бұл екі жоспар бар, біреу 13 шақырым асфальт төсе, біреу 18 шақырым асфальт төсе. Сол көшелердің бәрі бұлғы жобаға қосылған. Қаржы бөлінуі мәселесі қазір енді облыстан, республикадан бөлінеді. Ауыз су мәселесі? Ауыз су мәселесі бізде 2000 абонент қосылған, 4000 үйдің 2000 абоненті қосылған, соның бәрін қамтамасыз ететіндей судың қоры табылмай тұр. Ол күрделі мәселе. Ол күрделі мәселе. Шешілуі қиын. Сізді қояндылықтардың қанша процент таниды деп ойлайсыз? Енді бір 50% нақты таниды ғой. Қояндының әкімін танисыз ба? Қояндының әкімін танимыз енді. Ел біледі, не біледі, жұрт біледі енді. Кім деген кісі? Енді есімін қазір нақты ұмыттырмын қазір енді. Танымайын, көрген жоқпын. Халыққа көмегі бар ма? Жоқ, ешқандай көмегі жоқ. Әйтеуір осы әкімге келіп сен істеп отыр ғой мынау ар жақтарға асфальт салды мысалы былтырлар. Бір рет барғанмын алдына. Мынау ана жерді қазып беріңіздер деп барған. Қар көбейді ол кезде. Сол кезде қазып берген. Әкімді танисыз ба? Әкімді танығанда барғам. Бағана барсам әкімшілік ішін қолдапты. Не қылады жаңағы? Е жауап бермейді, е тартамыз, көмектесеміз, е бүйтеміз демейді. Қояндының әкімін танисыз ба? Әкімін білмеймін, осы жақында біреу келген, танымаймын. Кеше түнгі сағат 2:30-да келіп кеткен, су не болып жатыр, ол кісі өзі ұйқы жоқ адам екен енді, несі болса да. Рахмет. Ауыл тұрғыны Бердібай деген азамат, келсеңіз болады жақында. Су басып жатыр ғой. Мына кісілер көрді, 7-ші микрорайон деген, ол су алатын жер да. Оны былтырдан бері қақсап келе жатырмыз, бірақ барған жоқсыңдар. Ешкім келмейді. Шешіледі ғой. Болды, сізге шешіледі деп уәдесін берді. Жасыратын түгі жоқ, қаржыландыруға байланысты тікелей. Ол қаржыландыру енді республикалық, облыстық, аудандық деңгейде шешілетін мәселе. Қоянды ауылдық округ әкімінің жасыратыны жоқ деп қайта-қайта қаржы мәселесін айналсоқтай бергені, барлық шаруа ауданнан әр салаға жеке-жеке бағытталатын ақшаға байланысты. Яғни ауыл әкімдігін бюджет дейтін ұғым айналып өтеді дейді. Бастысы өзімнің ауыл тұрғындарының қасынан табылғаным емес пе деді Айбек Есеев. Өйстіп келе жатқанда әкім мырзаны әкімдіктің алдында проблемасы көп қаумалаған жұрт қарсы алды.
Қандай мәселе сізде? Машук Мамету 30, 32, 36, 38. Ана аяғына дейін бәрінде су. Күнітіні насоспен качать етіміздің толқы жоқ. Телефонмен кеше еш шақырдық. Бүгін де шақырып атымыз, әлі техника келген жоқ. Біз тракторан ауылдың шетіндегі ағын судың жолын ашып атыр. Сосын сол жаққа жіберіледі. Ал біз ауыл тұрғындарымен әкімін оңаша қалдырып, келесі елді мекенге бет алдық.